қазақ тілі мен әдебиеті кафедрасының оқытушылары мен студенттері, мен қазақпын деп әлемге жарсылған, ұлтына мәңгілік шырағын ақын Жұбан Молдағалиевтің өлеңін басты бағыт етіп, ұлы жеңістің 75 жылдығына арналған майдандас қаламгерлер тақырыбындағы әдеби кешті тарту етеді. Әкеткен соғыс қанша қаламдасты, әкеткен қандай-қандай адамдаса, тірілер сапта тұрған атайдатын, жеткенде соңғы әрбі адам бастап, атайды жырау халық, дырау халық, бір жайнап, бірде көзі бұлауланып, жауынгер марқұмдарды жеңіс күні тұрғандай жүрегімнен бір аударып, әттентек аталмады жырда бәрі. 1940 жылы міндетті әскери қызметке шақырылған Жұбан 30 жылдарды былайша еске алады. Соғыспен 1941 жылы июньнің 22-сінде таңертең сағат 4-те душарластым. Ол күндерде әрине өлең емес бас қайғы болды. Армия қатарына алынғанда жәшік түбіне 2-3 өлең дәптерімді салып ала кеттім. Олар Отан соғысының алғашқы күндерінің бірінде өртеніп кетті. Әрине олар бір әдеби мұра болғандай, дүниелер еледей алмаймын, тек өлеңге қашан, қалай келгенін сипаттайтын нәрселер болады. Сөйтсе де, олар соғыста қаза тапқан өлеңдер сияқты болып көрінеді маған. Бір жылдан кейін батальон комиссары Жұбанды «За Родину» газетінің жанынан шығармақшы «Отан үшін» газетіне тілшілік қызметке жібереді. Сөйтіп, сөніп бара жатқан ақындық үміт қайта тұнады. Ол қарыластары тәрізді отқа оранып, қан кешіп, сұрапыл соғыста қару мен қаламды қатар ұстайды. Отан үшін кейіннен «Майдан ақиқаты» болып аталған газетке келген ақын Сағынғали Сейітовтен газет шығарудың қыр-сырын үйренеді. Соғыс соңында қазақтың белгілі қаламгерлерінің бірі Қалижан Бекқожинмен кездесіп, қуанышты күндерді бірге өткізген. Жүректе жазылған сол жылдар бейнесі ақын жүрегінде жыр болып төгіледі. Достарым, білдірсеңдер ұлы сенім, солдатты түгендеуге кірсемін, әскери атағым зор болмаса да, Баукемнің майдандас бір інісі едім деп, жауынгерлер түгендеу өлеңінде 39 майдангер қаламдасына зор құрмет сезім мен жүрекжарды жырын арнаған екен. Жұбан Молдағалиев, жауынгерлерді түгендеу. Күрестен бір қаламгер сырт қалды ма, есімін естен уақыт сүрт алды ма, соларға бақи бол деп бас иелік жоқ болған 20 миллион жұрт алдында біздерміз қай серткеде тұралғандар, түскенше қолдан қалам тынар мойлар, ізбасар жыршы бопта салдат бопта өскелең талант тұрпақ тың арманда. Қазақтың аман жолып арсылы, солдаттың етігіндей жаны сірі, майданнан қиыр шығыс аман келіп, сырқаттан өлді өлеңі әлі тірі. Бұл Жұбан ақынның жауынгерлік түгенде өлеңіндегі Қасым Аманжолға арналған жолдар еді. Иә, Қасым Аманжолып шын мәнінде жаны сірі жан еді. Қарағанды жерінде туып, жастайынан жетімдік көрген ақын әдебиетке қанша құштар болса да көздеген оқуына түсе алмай Ленинград орман шаруашылығы институтында оқиды. Қасым ақын 1931-36 жылдары Орал шаһарында жастық жалынды жылдарын өткізеді. Оралдағы қазақ театрының труппасында актер болып, бейденісті жанындағы әдеби үйірмеге қатысқан. Алғашқы өлеңі де «Екпінді құрылыс» газетінде жарияланған. Осылайша Орал қаласында шаған жайық өзендері шабыт беріп, төл поэзиямызға тұғырлы таланттың келуіне жол ашылды. Оның лирикаларының ішінде «Орал» өлеңі дүниежүзілік өлең антологиясына ұялмай ұсынатын «Жыр жауһар». 1943 жылы асығыс жазылған белгісіз біреуден беріп жіберген әдеби тәбәрік. Оралым, шықтың алдымнан, оралым менің оралым. Қол созық қызыл вагоннан үстіңнен өтіп барамын. Оралым, сенің қойныңда ойнақта өткен жылдарым. Жарқылдап жайық бойында достарыммен сайран құрғанмын. 1941-43 жылдары қиыр шығыс майданында болған Қасым 43 жылы батыс майданына ауыстырылады. Содан соғыс аяқталғанға дейін қанды қырғын қып-қызыл өрттің ішінде болады. Майдан жырларының ішіндегі Ғабит Мүсіреп қазақ поэзиясындағы жаңа бетбұрыс деп бағалаған ақын өлімі туралы аңыз жыры. Бұл соғыста жанқиярлық ерлікпен қаза тапқан ақынның досы батыр жерлесіміз Абдулла Жұмағалиевке арналды.
қасиетті ұлы таңның, қанатын бер құран құстың, ашуын бер арыстанның, жүрегін бер жолбарыстың. Күллі әлемнің ашу кегі, орна менің кеудемеге, жау жолына атам сені, бомба болды жару жүрек. Жауынгер ақын, марқайған ғалым, Сағынғали Сейітов, өргелең өмір өшпес өнегі атты естелігінде мен Дархан Дарын есі ағиқ ақын Жұбан Молдағалиевпен 46 жыл бойы қатар жүріп, өмірдің асулары мен бел-белестерінен жұп жазбай өткен адаммын. Ашшыны да тұшшыны да бірге таттық, қуанышты да қайғыны да тең өлістік. Шығармашылық жұмыста да қаламды қас қатар тербеп, біріміздің жазғанымызды біріміз кітап болып шыққанға дейін-ақ қол жазба күйінде оқып отыратынбыз. Ол олма, біз қаламдас жолдастарымыздың жаңа дүниелерінде мұқият қадағалаудан, олар жайында пікір алысудан жалықпайтынбыз деп жазған болатын. Мен Жұбанмен соғыста елбасына тұнжыраған күн туған шақта кездескен едім. Бір бассаңда алға бас, миллиондардың бағы үшін деп елінің патриоты ғана айталған. Меніңше екі тармақ өлең Жұбан Молдағалиевтің Ұлы Отан соғысы жылдарындағы бүкіл поэзиясына эпиграф етіп қоюға лайық. Жұбанның сол тұстағы әскери поэзиясында нәзік лиризм байқалады. Сағындым жайық, туған елге өлеңдерінде солдат сағынышын, махаббатын қастерлеуден қарылады. Жеңіс жылы жазылған «Шығыста туған елім бар, соғыс сағатым» өлеңін айрықша атауға болады. Бұл шығармалар Жұбанның әскери поэзиясында егін шандардың жарқырап көрініп, жаңа сипатқа ие болғанын сипаттайды. Майдангер ақын Жұбан Молдағалиев жауынгерлік түгендеу өлеңінде Сағынғалиға сын айтпаймын деп жырлағанындай, ақын ешқашан қайталанбас 41 өлеңінде былай дейді: «Сездіңдер ме, сергектердің ұрпағы, дүние бүгін елең қағып тұртағы, көк жиектен сығалайды бір үрей, таптаймын деп ойпаң менен қырқаны. Бізге мәлім, неден олар дәмелі, аз болып па фашизмнің әлегі? Оңай ғана опырамыз деймекен, өңкей батыр, отандастар әлемі». Сұбан көкте бір қара бұлт торлайды, ракеталар қанаттарын қомдайды. Тарих куә 41-ге құштарлар қабырғасын қаусатады, омбайды жоқ ешқашан. Қайталанбас 41, қарай алман оған көзді жұмып құр, қайталанбас 22-сі үйінің заман басқа, заным басқа ұғып тұр, ерлік елі үрпейісіп үрікпес, ынтымақтан күш қайратын үрікпес. Ей мұрзалар, аптық бандаран талап, ен алдымен есте болсын 45. Қайран Баубек бұл күшіп, жүрегіне жыр қысып, қаза тапты батырша, қаш жау мен жоқсып деп Жұбан ақын жырлағандай, Баубек Бұлқышев Ұлы Отан соғыс жылдарында ұлттық әскери әдебиеттің дамуына үлес қосқан жауынгер жазушы. Әдебиетте жарқ етіп көрініп, тез сөнген, жастай кеткен Баубек Бұлқышевтың шағын өмірі әрі аянышты, әрі қызықты. Ол Қарағанды облысының Ұлытау өңірінде, қазіргі Амангелді ауылында 1916 жылы дүниеге келген. Алғашқы еңбек жолы Ұлытау ұжымшарының сүт фермасында есепші болудан басталады. Одан кейін кезеңдерде Алматы сауда қаржы техникумында оқиды. Лениншіл жас, Октябрь балалары газеттерінде әдеби қызметкер, бөлім меңгерушісі міндеттерін атқарады. 1940 жылы армия қатарына шақырылып, Москвада сапер училищесінде оқиды. Ұлы Отан соғысында болып, Москваны қорғауға, Украинаны азат етуге қатысады. Елдік пен ерліктің өшпес өнегесін көрсетеді. Майданға аттанған Баубек қатардағы жауынгерден офицерлік дәрежеге дейін көтеріледі. Оның «Мен өмір сүргім келеді, өмір мен өлім, жауыздық пен махаббат, заман кімдікі, Шығыс ұлына хат» сынды шығармалары ел басына күн туғанда ер намысын жоғары ұстап, ерлікке шақырған, халық рухын биікке көтерген шығармалар еді. «Шығыс ұлым, сонау туған өлкен арқаны есіне түсірші. Ондағы мейірімді халықты, бізді тәрбиелеп өсірген отан ананы есіне түсірші. Сен оларды сүйетін едің. Бүгін соғыстың махаббатты іс жүзінде көрсету керек болып отыр. Ел қорғауға, ер намысымен аттанған біздің алдымызда үлкен бел жатыр шығысылы. Туған елдің келешегін сақтауға біз міндеттіміз. Ендеше,
қазақ қыздарының ғасырлар бойы сардаланы көңіретіп салған зарлы әнін бүгінгі күні жаңа түймен ұрыс алдында біз шырқасақ оның айып шамы жоқ. Елім-ай елін сүйген қыз жүрегінен шыққан ән. Елін сүйген ер жігіт қазіргі дей заманда елім-ай десе ол ант, ол серт. Ұрыс алдында жауынгердің жүрегіне төтенше махаббат құймақ. Шығысұлы, кел шырқатып елім-айды салайық деп шығысұлына хат әңгімесі ел басына күн туғанда ер намысын жоғары көтеріп ерлікке шақырып халықтың рухын биікке көтерген қызу мол публицистикалық туынды болды. Жароков Тайыр, военком Тайыр Жароков, жарақып жаугер жырларын арадан кеткен нарақын куәсі бейбіт жылдардың деп жайықтың жұбаны жырлаған жерлесіміз Тайыр Жароков 1908 жылы Батыс Қазақстан облысы Жәнібек ауданы Жетібай ауылында туған. Білім жолындағы ізденісін 1920 жылы өз ауылындағы орысша қазақша мектептен бастайды. 1923-1935 жылдар аралығында Орынборда, Алматыда, Ленинградта жоғары оқу орындарында оқиды. Жазушылар одағында қазақ әдебиеті газеттерінде жауапты қызметтер атқарады. Бұл жылдары Тайыр қазақтың көрнекті ақындарының қатарынан орын алады. Алғашқы өлеңдер жинағы «Жұлдыз жарығы» деген атпен 1932 жылы басылып шықты. Ақын болумен қатар Тайыр шебер аудармашы да болды. Үздіксіз ізденістің нәтижесінде ол қазақтың талантты ақындарының тобына кіреді. Қазақтың жаңа әдебиетін 20-60 жылдар аралығында жетілдіріп, толықтыруға айрықша үлес қосады. Соғыс басталған кезде Тайыр да қаламын қаруға айырбастап, ел қорғауға аттанады. Соғыса жүріп, ел, туған жер, отан туралы өлеңдер жазды. Ақын поэзиясы туралы Сағынғали Сейітов былай дейді. Тайыр Жароков поэзиясының өрнегі бай, бояуы әр алуан. Ол өз халқымен, қазақтың өлеңімен мәңгі бірге жасайды. Қазір ақын дүниеге келген жерде ақынның атында мектеп бар. Майданға тартты жолдастар, майданға тартты жолдастар, жауға дәл оқ, атындар, жолдарым болсын жан достар. Женемін деген сеніммен, майданға мерей аттану, абырой ғой елінен ерлік деген атталу. Ұлы отаным әлемді ерлігімен таңғалған. Тапсырам сізге сәлемді, ақшашты ақын Жамбылдан. Майданға достар енген соң, женіспен алға басармыз. Жау жеңіп сендер келген соң, үлкен той жырдан жасармыз. Қаламдас туған ақындар, майданға тартқан жолдастар, фашисті құрта атыңдар, жолдарың болсын, жан достар. Дивизия командирі, әмән биік, әмән дәрі, гвардия полковнигі, Момышұлы Бауыржан, дүние салды беріде, оралып аман дауылдан. Бұл ақын Жұбанның жауынгерлік түгенде өлеңіндегі Бауыржан Момышұлына арнаған жолдары болатын. Ерліктің ерен үлгісін көрсетіп, кемеңгерлікпен қол бастаған, батырлық пен батылдықтың есінде атаңызға айналған батырларымыздың бірі Бауыржан Момышұлы. Бауыржан Момышұлы 1910 жылдың 24 желтоқсанында Жамбыл облысы Жуалы ауданы Мыңбұлақ ауылында дүниеге келген. 1932 жылы әскерге шақырылып, отан алдындағы борышын өтеп, әскерден запастағы командир болып оралады. 1936 жылы Қызыл армия қатарына шақырылып, Ұлы Отан соғысының басталмай тұрған кезде Бауыржан атқыштар дивизиясының командирі болып тағайындалады. Ары қарай қайнаған соғыс майданы басталып кетеді. Ер жүрек сардардың батырлығын танытқан майдандар аз емес. Солардың ең ерекшесі 1941 жылдың күзінде басталған Мәскеуді қорғау шайқасы болатын. Ол командирлік еткен атқыштар полкы жұдырықтай жұмылып, фашистерді Мәскеуге жібермей, жасаған ерлігі мен батырлығы үшін Бауыржан Ленин орденімен марапатталады. Біз майданда болып, белбадан қан кешіп, тылда жүріп, көз жасымызды көл өттіп, күн түн демей еңбек етіп, жеңіс үшін тер төктік. Батыр Бауыржанның айтар ойы, жазар тақырыбы соғыс шындығы. Ол өз шығармасының кейіпкері, өзінің образдарымен тұтасып кеткен тұлға. Барлық оқиғалардың бел ортасында өзі болғандықтан автор әңгімені өз атынан айтады. Оның қаламынан соғыс тақырыбында бірнеше кітаптар туған.
Бауыржанның патриотизмге толы отан сүйуге болытын қанмен жазылған кітабында майданда жазылған тебіреніске толы хаттар, Панфиловтың жүрек жарды үздік сырлары, соғыстың қырсыры, деректер мен дәлелдер, ұлағатты сөздер, адам баласының ақыл ойын баурап алар құдіреті мен сол сұрапыл күндерді көз алдына елестетер қуаттылығымен ерекшеленеді. Бүкіл әлемде қанмен жазылған кітап біреу ғана болар. Ол тау тұлға Бауыржан Момышұлының шығармасы. Найзадан қол босаса қалам алды. Толған оқиғаны көп ойландым. Тынысып әлгілгенше көргенімді салтақтамай емендей ашық жаздым. Отырсам көп ойланып күнім жақын. Әр адам біле білмейді сөздің парқын. Жазушы болмаған соң менің затым. Көркемдік жұмыр емес жазған хатым. Салмақтайтын саналы ер табылса, атаусыз неге қалсын менің хатым. Деген өлі жолдарымен Бауыржан Момышұлы 30 жылда да айқын бейнелейтін қанмен жазылған кітап атты еңбегін түйіндегендей болады. Жұбан Молдағалиев өзінің жауынгерлік түгендеу өлеңінде Абдулла Жұмағалиевқа Қызыл әскер ақын Жұмағалиев эпостың аңыз еріндей ондаған жауды жоқ қылып өртеніп өлді берілмей деген. Абдулла Жұмағалиев 1915 жылы Батыс Қазақстан облысы Сырым ауданы Жосалы ауылында дүниеге келген. 1932 жылы Орал қаласындағы педагогикалық институтқа оқуға түседі. Осы институтта оқытушы болған академик Қажым Жұмалиев өз естелігінде Абдулладай өз өлеңінің күшін сезінетін, оны соншама беріле оқитын бірде-бір ақынды кездестіргенім жоқ. Бұл жағынан ол басқалардан анағұрлым оқшау тұратын еді. Ол шын мәнінде зор талантты, үлкен ақындыққа құлаш ұрып, көп үміт күткізіп еді. Бірақ ол бойындағы бар қабілеттерінің сыртына шығар алмай, ерте кетті деп жазды. Ол өмірден өткен соң таңдамалы өлеңдері мен бір қатар жыр жинақтары шығып, халыққа кеңінен танылды. Бұған ұқтан атақта атым адам міндетім көп бойныма ырқалаған ту ғып ұстап көтеріп, жүрегімді сапарға алыс жол жүріп, кетіп барам анам жырмен тербеткен бесігімді, жырмен жазам тарихқа есімімді, жолда жол жүріп өтсе де талай ұрпақ өз жырмен қағар кеп есігімді. О, дүние, албыр күні 15-тің қайырылып салар медау 15 күн, көтеріп орамалым одарығай, бойыны тарқап кетті, сол бір кештің құс болып қанат қағып ұшар едім, соңына жете алмадым сол бір көштің. Ақын дос өлеңменен өзің көрген, бір белгі қалдырайын сол күндерден. Күндер өтер, айлар өтер, жылдар өтер, қартайып шал болармыз кәрілік жеңген. Адамзат алтын дүние мекеніме жазып хат қалдырайын өлеңменен. Партизан комиссары ақын сайын, орысқа, украинға да шақын сайын, жараның зардабынан қайтыс болды, жоқтардың жалғап тізім жатыр санын деп, Жұбан Молдағалиев жырлаған майдангер ақын Жұмағали сайын, 20-шы ғасырдың 30-шы жылдарындағы қазақ кеңес әдебиетінің қаулап өсіп келе жатқан талантты ақындарының алдыңғы сапынан орын алды. Жауынгер ақын Жұмағали сайын 1912 жылы қазіргі Көкшетау облысы Арықбалық ауданында кедей отбасында дүниеге келген. Ол 1941 жылдан 1944 жылдың күзіне дейін Ұлы Отан соғысына қатысады. Майданда 102-ші атқыштар дивизиясының 410-ші полк ротасында политрук қызметін атқарады. Майдандағы өмірді, партизандар өмірін, олардың теңгесі жоқ патриоттық қимылдарын Жұмағали сайын өзінің дарынды өлеңдерімен еселей ұшқыр шабытпен жыр етті. Әскери творчествосының елеулі ерекшелігі оның қазақ поэзиясына тың тақырып партизандар өмірін жырлауы еді. Әскерде ол партизандар қатарында соғысып, отрядтың саяси жетекшісі болды. Майдан тақырыбында оның «Түн қатады партизан, аттан айық майданға, майданда кездесу сияқты жырлары бар».
Жаухар жырларының ішіндегі шоқтығы бейігі айтылмай кеткен аманат өлеңі. Жұмағали сайын айтылмай кеткен аманат. Жаудың оғынан қаза тапқан партизандар Әбдеш Ғабдолып пен Василий Чербаковқа ескерткіш. Ауыр бір минут басталды, айталмас адам тіл жетіп, ат қойдық фашист қолына күн андысқан түмбекіп, дірілдеп кетті жермен көк, дүмпуге ұлы шыдамай, дүниеге қайран еттім мен қалайша тұр деп, құламай. Жалын менен аралас, ер ұмтылды із қалды, ебелік өмір ұшқыны бір басылды, бір жанды, жамбырдай жерге оқ жауды, серейді өлік, ақты сел, жарасын басқа қолымен ызалы алға жүгірдер. Ар намысын сақтаған өр, ерлер, ерлер. Жастық шағы майдан өткен жауын ерлер. Сұм соғыста қанша боздақ жанын құрбан етті, жеңіс бағын ұрпағына табыстаған ардагерлер. Жеңіс күні жарқырайды шуақ шашып, жеңіс туын желдірейді биік шалқып, жеңіс шырын шырқаймыз біз қалықта да бейбіт мұтасқа. Жүзі басқа, жүрегі бір, тілі басқа, тілегі бір. Самылтардың шын достығы жүрегіне мәңгілікпен орын түрсін ол жеңіс шаттығы. Жасай берші бейбіт күлтек байдақ өлкен, мермесінші дүние тұныш далам көркен. Бабалардың туын беріп жалғап ұрпақтарға, бас иеміз тағзым етіп құрметпенен шырқасамға. Жеңіс күні жарқырайды шуақ шашып, жеңіс туын желбірейді биік шалқып, жеңіс шырын шырқаймыз біз қалықта да бейбіт. Жүзі басқа, жүреді бір, тілі басқа, тілегі бір. Самылтардың шын достығы жүзіне